Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Делин. Достар, бүгінгі видео менде өте қысқа шықты, себебі бұл видеоның жалғасы өте ұзақ. Сондықтан дегенмен бұны бөліп-бөліп салатын боламын. Түсінгендеріңе рахмет, түсінбесеңдер, дизлайк баса кетің, келесі ұзақ қылып шығарамын. Достар, енді біз видеомызға кеттік. Обязательно лайк басып, арнаға тіркеліп отырайық. Ал ендеше видеоны бастаймыз. Егінім өсіп қалыпты ау, бәрін тез тез алып, ана көршіге барып қайтпасам, әйтпесе күні бойы үйде, түні бойы ірк болды, бір ырылдап. Түсінбедім. Қазір мынаны үйге қойып, киімді киіп, ағаш шауып, сосын көршіге барып қайтсам ба екен? Көрші не болады екен? Қазір барып амандасып қайтайын, үйіне кіріп кетейін барып или сразу ағаш шауып кетсем бе екен? Е, машинасы бұзылып қалыпты. Мынау немене, май ма? Ей, мынау кім? Ей, ей, мынау көршінің үйінде жүрген, көзі аппақ бля. Ей, не істеп жүрсің, ей, көршінің? Ей, ұрмай, қуасың ба? Мә, ей, мынау ұрып жатқан емес. Қазір көрсетемін мен саған. Бар, қазір мылтығымды алып шығайын. Ұрып жатқан несі? Қазір көрсетемін мен саған, бля. Так, мына қайда мылтықтарым? Е, так, дробаш, мынаны алып шығайыншы. Қазір көрсетемін. Пиздец, мен ұрып жатқан несі? Бергіші, тамақ алып кетейін. Бергіші, ё, не мына қатайып тұр? Бергіші, бергіші, қазір көрсетемін саған. Ей, бас шықпайды ма есіктен? Келші, ал, не, не, не? Ой, ойбай, оқ алып шықты. Не, ана өл, не істеп тұр, ей? Өткен қай көрші, қайдасың, көрші? Бля, көрші үйінде жоқ қой. Бля, мынау қан емес па? Барып қарайыншы, қан сияқты ол. Ұстап көрейін. Мынау қан ғой. Е, көршіге не болған? Былай кеткен машинасымен барайыншы. Көрші, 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 не болды маған? Сіз барайын, мына қанның іздеп жатыр. Так, мына жерден тоқтай ма? Ары қарай машина жүрмейді ғой, барайын. Так, ё, былай, ё, не болып жатыр? Ана көзі аппақ, бля, Херобринікіне ұқсайды екен. Че за, че за есік? Көрші, көрші, лава тиіп кетпейін, ё, лава. Көрші, ей, ей, не істеп отырсың, көрші? Ей, көрші, мыналар не? Е, қаш. Қаш несі? Ей, көрші, не істеп отырсың? Ей, мыналар кімдер? Ей, ей, жақындама, жақындама, атаң. Ойбай, мынау туып тұр екен. Достар, сендерден мен кешірім сұраймын, себебі бұл серия өте қысқа болып қалды. Мен де ары қарай түсіре алмай қалдым, осындай жағдай болып қалды. Және де бұл серия әлі жалғасы ұзақ болады, сондықтан сендерден кешірім сұраймын. Видео 3-ақ минут шықты, енді келесіде 10 минут, 15 минуттан шығатын болады. Ал ендеше, давайте.